атырауда шағын және орта кәсіпкерліктен түскен өнім екі есеге артты өткен жылы шағын және орта кәсіп субъектісі елу мың болса бұл көрсеткіш артып 64.500ге мың жетті тіркелген кәсіпкерліктің 90 пайызы өз ісін толық игерген аталған кәсіпкерлердің ішінде 49 тоғыз жеке кәсіпкер болса он мыңға жуығы заңды тұлғалар және үш мың жарымға жуық ауыл шаруашылық қожалықтары бұл кәсіп иелерінің шығарған өнімдері 1 триллион 300 миллиардқа жуық теңгені құрады аталған көрсеткіште өткен жылмен салыстырғанда екі есе өсіп отыр сондай ақ облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы нұрбол жаңабековтың мәлімдеуінше шағын және орта бизнестен шыққан өнім республика бойынша үлкен қалаларды қоспағанда бірінші орында тұр өңірде облыс әкімінің тапсырмасы Мен әр 90 сайын кәсіпкерлермен кездесу өтеді осы жылы сәуір және қыркүйек айларында өткен кездесуге 200-ден аса кәсіпкер қатысуға өз өтініштерін білдірген аталған өтініштер кезең кезеңмен орындалуда сонымен қатар кәсіпкерлерді қаржыландыру мәселесте назардан тыс қалған емес тың идеяларымен өз кәсібін бастақсы келетін тұрғындарға қайтарымсыз гранттар және пайызы төмен несиелер сынды үш қаржыландыру бағдарламасы жұмыс істейді сондай ақ бизнестегі қиындықтардың алдын алу үшін әлеуметтік желілер арқылы кеңестер беріліп атамекен алаңда сервистік қызметті те көрсетіледі айта кетейік бұйыл аймақта сегіз мыңға жуық кәсіпкерлік субъектісі тіркелген